На что она намекает? Троеточие. Ол жақсы ма? Енді қалай? Сізді сындырып жатыр. Нүкте, нүкте, тағы бір нүкте. Ол сізді сындырып жатқаны анық. Иә, мені сындырып жатыр екен. Керемет қой. Енді өлсем де ұйықтай алмаспын. Жарайды, жарайды. Мынаны осы жерге қоям. Сіздің ұйқыдағы жүзіңізге қарап тұрсын. Міне, былай. Қайырлы түн, Филипп. Жақсы түс көріңіз. Қалпақты кері қайтарайық. Сөйтейік. Несі бар? Жаман емес. Жоқ, қалпақ керек емес. Кондукторға ұқсап қалдыңыз. Ең бастысы іш пыстыратын болмау керек. Мен не деп тұрмын? Сонымен бұл жақсы ма, жаман ба? Қайта осы онша емес. Осы іш пыстырады. Қалпақ, бас киім дегенді ұмытайық. Ары қарай ойланайық. Классика ма? Жігіттік пе? Бұл жақсы. Иә, бірдеңе шығайын деді. Балық аулауға кеттік пе? Дурак. Жынды. Дюнкеркке шауып барамыз. Алға, сізге жарасады. Ивонна менімен барады. Екеулеп амалдармыз. Сенімдісіз бе? Жақсы, жақсы. Аламыз. Иә, иә, иә. Мен үшін уайымдамаңыздар. Жарайды. Негізі бәрібір жүрексінетін сияқтымын. Сіздің түріңізден білінбейді. Жарайды, бәрі жақсы. 4 асы минус Б шаршы. Минус Б шаршы? Иә. Менде 20 шықты. Мен шаршыны көрмей қалған ба? Бері кел. Ал сен, сары шаш, бір айналып қайт. Ал, Бастиан, таныдың ба мені? Иә, не болды? Сен Элизаға не деп жүрсің? Оның дұрыс болмады. Мен ештеңе... Жап аузыңды. Одан еркек бол да кешірім сұра. Жарайды, кешір. Тарт қолыңды. Мен емес, қыздан. Қыздан ұқтым. Ұқтың ба? Сосын күнде таңертең круассан әкеп тұратын боласың. Джемі барым ба, джемсіз бе? Немене? Джеммен бе, джемсіз бе? Білмеймін, бәрібір. Қалағаныңды әкел. Бірақ күнде әкел. Сыпайы бол. Сыпайы? Ұқтың ба? Иә, қазір. Бырс кет. Шашыңды тара. Адамды шошытпай. Сағат неше болды? 15 минутсыз 5. Қалпақты шешейік. Иә, сол дұрыс болар. Ал, енді сағат неше болды? 4:46. Уақыт соншалықты тез өтпейді. Виски ішкім келіп тұр. Иә.